Ladies and gentlemen, WWE Universal Champion Big Show деген бұқа. Марк Кенридің ұлы Big Show деп қойдым. Аса ауыр салмақтағы спортсмендердің атымен. Ал Big Show, құтты болсын. Сізбен танысып, тарапсылап, бұйыртса, ары қарай жұмыс жасайтын боламыз. Чи, а, Пончи, шешіліп кеттісің ғой, Пончи. Құдай ау, құдай ау. Мал болып кеттің ғой, өледі екен деп қорқытып ең, Пончи. Кәне, кәне, Пончи. Орынға, орынға, Пончи. Пончи. О, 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 о. Кәне, кәне, кәне. Олы, өлі. Орынға, орынға. Пончи. Пончи. А, шелектен қорқып тұрсың ба? Пончи. Көрдің ба, халқым? Бұқаны тарапсыласаң, жуас болады. Пончи, Пончи деп ақырын алдасаң, орнына келе салады. Пончиім менің, ух, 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 ух деп еркелетіп қоясың. Малым неге семірмеді, семірмеді дейсіңдер. Жем бергенде тістеніп, қарғанып, шөп бергенде қарғанып бересіңдер. Мен саған осынша шөп беріп отырмын, жем беріп отырмын, жем деген қымбат деп жылап сықтап бергесін, ауырған мал жазылмайды да, арық малың семірмейді де. Кешеден бастап еркіндікке үйреттік, бұйыртса. Күндіз шығып тұрады. Кешке қарай кіргізіп тастаймыз. Мына тарақтың артықшылығы: жан басына қатып қалған тезектер бар ғой, ештеңесін қалдырмай түсіреді де. Мына жағын көрдіңіз бе? Ар жағын салыстырып көріңіз, міне. Мына әкеңе сен секіріп кеттің жерден. Шалма лақтырсам, аяғына түсіп қалды, артқы аяғына. Екіншісін мойнына, біріншісі аяққа. Рекорд шалма болсын. 415, Мак Генридің ұлы. Ұлы. Асықпа, ақын, ақын. 267. Ал, ал. 254, 53, в общем, 50 мен 55 арасы ғой. Болды. Я, бисмилла, ал, жігіттер. Сатып алдық. 255, 415, 265 килограмм болды. Бұлар бұзау бәрі. Жасты, бірақ мынау нәсілді. Барлығы бір жастарын енді асқан, бір жасқа келетін бұзаулар. Просто мынаның нәсілі басқа ғой. Былтыр мынаның әкесін мен байлағам, 379 килограмм болған Макі Кенри деген бұқа. Аумай туған өзінен. Соның бұзауы. Бұзауын сатып алдым, бұйырса. Былтыр әкесін байлағам.